Инновация бойынша еліміз әлемдік рейтингіде 31-ші орынға көтерілді. Бұл туралы Бәйтерек ұлттық басқару холдингінің басқарушы директоры Қаныш Төлеушин айтты. Оның пікірінше, мемлекеттік индустриялық инновациялық даму бағдарламасының бастапқы 5 жылы табысты болды. Сондықтан Қазақстан әлемдік экономикалық форумның жаһандық бәсекеге қабілеттілік рейтингісінде инновация саласының озық 30-дығына бір табан жақындады. Жалпы елімізде осы уақытқа дейін 4000 тың идея мен бірегей инновациялық жұмыстар сәйкестендіру сүзгісін өткізіліп, таңдаулы 580 жобаға көмек көрсетілген. Үкіметтің индустриялық инновациялық даму бағдарламасының алғашқы 5 жылдығында оны жемісті іске асыру үшін бірқатар қажетті заңдар мен құжаттар қабылданды. Тіпті институционалдық өзгерістер болды. Бағдарламаны қаржыландырудың жаңа көздері табылды. Соның нәтижесінде Қазақстанның ғылыми инновациялық дамуы қарқын алып, жоғары көрсеткіштерге қол жеткіздік. Аталған бағдарламаның шеңберінде өндіріс орындары 2, ал өнім көлемі 7 есе артып, 578 миллиард 300 миллион теңгеге жетті.